Ақтөбеде өндірілуге тиіс айыппұлдардың жалпы сомасы 70 миллион теңгеден асады. Оның көбі жол қозғалысы ережесін бұзғандардың үлесіне тиеді. Бұл туралы Ақтөбе қаласы прокуратурасы мен облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма бірлесе өткізген шарада айтылды. Автошеру Сәңкібай батыр, Әбілқайыр хан даңғылдары мен Маншүк Мәметова көшелерімен жүрді. Түрлі заң бұзушылықтарға орай салынған айыппұлдарды уақытылы төлеу қажеттігі жария етілді. Мамандар жол бойы қоғамдық орындарға аялдап түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шараның басты мақсаты төлемей жүрген айыппұл борышкерлерін алдын ала ескерту болып табылады. Соған байланысты осындай шарамызды авто шеру шарамызды өткізіп отырмыз. Сотпен салынған айыппұлдар және ішкі істер органдарының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сәйкес құзырлы органдармен әкімшілік шаралар қолданып айыппұлдар уже міндетті түрде төленуге тиіс.